Қайырлы күн, пайдалы кеңестер арнасының оқырмандары. Бүгін мен сіздерге құйрық майдың пайдасы жайлы айтатын боламын. Сіз құйрық майдың пайдасы жайлы білесіз бе? Комментарийге жаза кетіңіз. Құйрық майдың пайдасы туралы ақпарат. Құйрық май бұл жануарлардың, негізінен қой немесе сиыр, құйрық майы болып табылады және денсаулыққа көптеген пайдалы әсері бар. Құйрық майының құрамында көптеген қоректік заттар мен май қышқылдары бар. Ол ағзаның әртүрлі функцияларына оң әсер етеді. Міне, құйрық майының негізгі пайдасы. Бір, құйрық майы иммундық жүйені нығайтады. Құйрық майы құрамында витаминдер, А, Д, Е мен микроэлементтер көп. Бұл иммундық жүйені нығайтуға және ағзаның инфекцияларға қарсы тұру қабілетін арттыруға көмектеседі. 2. Тері мен шашқа пайдалы. Құйрық майы тері мен шашты қоректендіруге көмектеседі. Ол теріні ылғалдандырып, жұмсақ етеді, сондай-ақ шашты күшті әрі жылтыр етеді. Май терідегі әртүрлі қабынуларды емдеуде пайдалы болуы мүмкін. Сонымен қатар құрғақ теріге, безеуге қарсы жақсы әсер етеді. 3. Жүрек-қан тамырлары жүйесіне пайдалы. Құйрық майы құрамындағы қанықпаған май қышқылдары, олардың ішінде омега-3 және омега-6 май қышқылдары бар. Жүрек-қан тамырлары ауруларының алдын алуға. Бұл майлар қан қысымын төмендетіп, холестерин деңгейін жақсартуға ықпал етеді. 4. Құйрық майы буындар мен сүйектерге пайдалы. Құйрық майының құрамында коллаген бар. Ол буындар мен сүйектерді нығайтады, ауырсынуды жеңілдетуге және қозғалыс шектеулерін болдырмауға көмектеседі. Ол әсіресе артрит сияқты ауруларды емдеуде пайдалы болуы мүмкін. 5. Ағзаны тазартуға көмектеседі. Құйрық майы ағзадағы токсиндерді жоюға және қанның тазалануына көмектеседі. Бұл май ағзада зиянды заттардың жиналуын болдырмайды. 6. Құйрық майы ас қорыту жүйесіне пайдалы. Майдың құрамындағы пайдалы май қышқылдары ас қорыту жүйесін жақсартып, ішек жұмысын реттейді. Бұл әсіресе ас қорыту проблемалары бар адамдар үшін пайдалы болуы мүмкін. 7. Құйрық майы тері жараларын емдеуде пайдалы. Құйрық майы терінің жазылуына ықпал етеді, тері жараларын, күйіктер мен кесілген жерлерді емдеуге көмектеседі. Май терінің қабынуын басып, қалпына келу процесін жылдамдатады. 8. Құйрық майы энергияның көзі. Құйрық майы бұл көп энергия беретін табиғи өнім. Оның құрамында энергия көзі болып табылатын май қышқылдары көп. Бұл ағзаны қарқынды жұмыс істеуге қажетті қуатпен қамтамасыз етеді. 9. Құйрық майы жүйке жүйесіне әсер етеді. Майдың құрамында жүйке жүйесінің жұмысын жақсартуға көмектесетін заттар бар. Құйрық майы депрессия мен стрессті жеңілдетуге көмектесуі мүмкін, сондай-ақ ұйқының сапасын жақсартады. 10. Құйрық майы метаболизмді жылдамдатады. Құйрық майы метаболизмді белсендіреді. Бұл ағзаның артық майларды күйдіруіне және салмақты жоғалтуға көмектеседі. 11. Құйрық майы көздің саулығына пайдалы. Құйрық майының құрамындағы А витамині көру қабілетін жақсартып, көздің құрғауы мен көздің басқа да мәселелерін алдын алуға көмектеседі. Қолдану әдістері. 1. Тамаққа қосу. Құйрық майын пісірілген тағамдарда, сорпаларда немесе бәліштерде пайдалануға болады. 2. Массаж майы. Теріге немесе буындарға массаж жасау үшін құйрық майын қолдануға болады. 3. Шаш күтімі. Шашты ұзартып күшейту үшін құйрық майын қолдануға болады. Оны шаштың ұштарына жағып, бірнеше сағатқа қалдырыңыз. Құйрық майы денсаулыққа көптеген пайдасы бар табиғи өнім болып табылады. Бірақ оны пайдалану алдында, әсіресе асқазан ішек жолдарының мәселелері немесе аллергиялары бар адамдар үшін дәрігермен кеңесу ұсынылады. Видео пайдалы болса арнаға жазылып, лайк басып достарыңызбен бөлісе отырыңыз, олар да біліп жүрсін.